Расында да универсиаданың екінші күні қазақстандық спортшыларымыз үшін өте табысты болды. Екінші алтын фристайл аралас командалық акробатикасынан түсті. Ол туралы бізбен Алматыдағы универсиада студиясынан тікелей қосылғалы тұрған әріптесім Аршын Кемелжан айтып береді. Аршын, сіз тікелей эфирдесіз. Кеш жарқырғаны, бүгін универсиаданың екінші күні қазақстандық спортшылар үшін табысты болды. Таңертеңнен бастап қар борап тұрғанына қарамастан тау бөктерінде өтіп жатқан жарыстарда қыздарымыз жарады. Енді ретімен айтар болсақ, биатлоншы қыздардың жеңісін фристайл жалғады. Қазақстан қоржынына универсиаданың екінші алтыны табаған шаңғы кешенінде өткен фристайл аралас командалық акробатикасынан түсті. Өзге қарсыластарына қарағанда үздік нәтиже көрсеткен Жанбота Алдабергенова мен Бағлан Іңкәрбек бірінші орынды иеленді. Қазақстан командасына қатыннан сынға түскен Жанбота мен Бағлан 167-те 5 ұпай алды. Екінші және үшінші орынды қытайлық командалар иеленді. Айта кету керек, бүгін таңертеңнен Алматы мен таулы аймақтарында қалың қар жауып тұр. Бірақ мұндай ауа райы спортшыларға және жанкүйерлердің көңіл күйіне кедергі болған жоқ. Керісінше, шаңғы мен акробатикалық шеберлік көрсеткен спортшыларымыз бірнеше айналып жерге түскен жұмсақ болды деп әзілдейді. Көп болды, өйткені өзіміздің жерімізде, өзіміздің елімізде болғаннан кейін, бірақ оған қарамастан Қазақстан туын биікке көтерді. Көріп тұрғаныңыздай жақсы, Аллаға шүкір. Аллаға да мың шүкір, рахметімді айтам. Ал 1500 метрлік қашықтықта жарысқа шыққан Екатерина Аидова 28-ші қысқы универсиаданың қола жүлдегері атанды. Екатерина қысқы қашықтықтарда әсіресе 500 метрлікте өзін еркін сезінеді. 1,5 шақырымда да шеберлігін шыңдады. Дегенмен тәжірибенің аздығы жалпы нәтижеге әсер еткен анық. Бас жүлде Ресей спортшысы Александра Кочуркинаға бұйырды. Екатеринамен бірге жүгірген жапон қызы Нана Такахаши екінші орын иеленді. Бүгін сноубордшылар сайысы өз мәресіне жетті. Жерлестеріміз іріктеу кезеңінен мүдірмей өткенімен жеңісті орындардан көрін алмады. Статистика бойынша ерлер арасындағы сайысқа 13 мемлекеттен 30 спортшы қатысты. Оның 4-еуі біздің атлеттер. Ал қыздар арасындағы жарыста 16 елден келген 32 атлет бақ сынады. Оның 2-еуі біздің елдің бұрымдылары. Жүлделі орындар Польша, Ресей және Украинаға бұйырды. Бүгінгі жарыс күнін қорытындылай келсек, біздің спортшылардың қанжығасына байланған алқалардың саны 8-ге жетті. Командалық кесте бойынша екінші орынға көтерілдік. Нақтырақ айтқанда, Қазақстан қоржынында 2 алтын, 2 күміс және 4 қола медаль бар. Ал үздік үштікті Қытай Халық Республикасы 2 алтын, 1 күміс және 2 қола алқамен қорытындылады. Универсиада басталғалы бері көшбасын Ресей құрамасы бермей келеді. Олардың қоржынында 8 алтын, 7 күміс және 2 қола жүлде бар. Ғайни, Алатаудың бөктеріндегі әзірге бар ақпарат осы. Эфир тізгіні өзіңде. Рахмет, біздің студиямен Алматыдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Аршын Кемелхан болатын.